Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында партия тұрмысы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасының орынбасары Гүлнәр Қожағұлқызы Тойлыбаева. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Е, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Гүлнәр Қожағұлқызы өткен жылы партия Республикалық партия Нұр Отан партиясының 18 съезі болып өтті. Бір жағы бұл мерейтойлық съез, бір жағы үлкен шешімдер қабылдаған съез болды. Енді сонда елбасы партияның рөлін көтеру жөнінде, партияның беделін көтеру жөнінде ел арасындағы әңгіме қозғады. Енді арада бір жыл өтті. Бұл бағытта қандай қазір жұмыстар атқарылды? Иә, рас, былтырғы жыл біздер Нұр Отан партиясы үшін мерейлі жыл болды. Партияның құрылғанына 20 жыл толды. Және де сіз айтқандай партияның 18-ші съезі жыл ортасына таман 19-ші съезі екі съез өтті. Партияның енді жоғарғы органы съез ғой. Сол жерде үлкен шешімдер қабылданады. Біздің партияның құжаттарына өзгерістер енгізіледі. Үлкен саяси науқандарға өзіміздің бәйгеге салатын кандидаттарымызды да сол жерде өзіміз ұсынамыз. Сол 18-ші съезде партияның 20 жылдағы атқарған жұмысына нәтиже шығарылып, және алдағы бақуатты 10 жыл деген 2030 жылға дейін бағдарлама қабылданды. Бұл біздің қазір 20 жылдағы партияның жетекші рөлін көрсетіп, осы уақытқа дейінгі саяси жүйедегі саяси ұйымның осында жетекшілік рөлді атқарып жатқандығы жөнінде, халықтың ортасындағы сеніміздің артқаны жөнінде, және де осы уақытта елдердің мынау кез келген саяси партияның алға қойған мақсаты билікке жету ғой. Ал біздің Нұр Отан партиясы осы құрылған жылдан бері билік партиясы болып, біздің төрағамыз ел басқарып, және де осы уақытқа дейінгі алға қойған мемлекеттің бағдарламаларының орындалуына өзінің үлесін қосып отырды. Халықпенен мемлекеттің, үкіметтің арасындағы алтын көпір рөлін атқара білді. Оған халық сенді, және де сол сенімін ақтауға біз жауапкершілікпенен жалпы осы бір жыл өткен бір жыл жаңағы жақсы жемісті жылдардың қатарын саналады ғой. Иә, партияның жаңғыруы басталды. Кез келген партия ұйымы, ол мейлі облыстық болсын, мейлі аудандық, қалалық болсын, немесе бастауыш партия болсын, жалпы елдің, мысалы облыстың деп айтайық, қазіргі кезге қарап әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосу керек, солай емес пе? Сондықтан сіз енді мынау облыстық партия ұйымында жетекші басшылардың бірісіз. Жалпы баға бергенде қай ауданда, қай қалада, қай бастаушы ұйымда, бастаушы ұйымға түспей қойған, қай ауданда, қай қалада, мысалы сіз айтар едіңіз, жұмыс өте жақсы жолға қойылған, бүгінгі уақытпен үндесе алмай жатқан партия ұйым болса, оны айта кетсеңіз. Иә, рас айтасыз, енді жүзден жүйрік болады ғой міндетті түрде. Сол сияқты мынау бізде партиялық ұйымдарымыздың қазіргі уақытта 20 филиалымыз бар, аудандық филиалдар. Оның үшеуі қалалық филиал, 17-сі аудандық филиал бар. Әрқайсының өзінің партия мүшелері санына қарай, сапасына қарай, және бастаушы партия ұйымы да өздерінде құрылымында бар. Ол бастаушы партия ұйымдарына партиялық топтарда қарайды. Солардың барлығы біздің енді негізіміз, біздің негізгі ұйымымыздың, ұйымдардың негізі ол бастаушы партия ұйымы. Сол жерден бастап бізде бастаушы партия ұйымына партия қатарына қабылданады, және сол жерден бастап партия құрыла бастайды. Сол бастаушы партия ұйымдарынан бастап аудандық филиалдарға дейін жұмысты жүйелі жүргізіп, біздің алға қойған мақсаттарымызды, партияның жобаларын іске асырып, сапалық жағынан, және мына сіз айтқандай саяси жағынан басқа да экономикалық, әлеуметтік жағына үлес қосып, мемлекеттік бағдарламалардың орындалуына үлес қосып, мынау енді партияның қатарында жұмыс істейтін сапалық құрамына қарасақ, бізде кәсіпкерлікпен айналысатын, медицина саласында, білім саласында, өнеркәсіпте, кәсіпкерлікте жұмыс жасап жатқан азаматтар өте көп қой. Соның ішінде солардың барлығын бір бағытта ұйымдастырып, жұмысын жүйелі жүргізіп отырған Еңбекшіқазақ ауданын айтып өтуге болады. Ақсу аудандық филиалын айтып өтуге болады. Қапшағай қалалық филиалын айтып өтуге болады. Енді біздегі осы ұйымдардың, бастаушы партия ұйымдардың барлығын бір жүйеге келтіріп, біздің алға қойған жаңағыдай мемлекеттік бағдарламаның орындалуына
уақытылы бақылау жасап, мониторинг жүргізіп, оны тыңдап, депутаттарының жұмысын бір жүйеге қойып, біздерде енді, білесіздер, депутаттық корпусымыз бар, біздің Нұр Отан партиясынан сайланған депутаттар, сол кісілердің депутаттарымыздың партия белсенділері, өндірісте жұмыс жасайтын адамдар, солардың барлығының де халықтың игілігі үшін жұмыс жасауына, өмірдің жақсаруына, экономиканың жақсаруына жұмыс жасауға бір бағытта отырған филиалдарды айтып өтуге болады. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, кезге мысалы жаңа құрылымды алайық, жалпы партияның құрылымы, осы құрылған деп пирамидасы құрылса, оның барлық жаңағы бөлімдері жұмыс істеп тұр екен, нақты жұмыс істеп тұрса жақсы. Ал енді негізгі бастауыш ұйым жеке партия мүшелері. Жалпы партия мүшелері, сіз мысалы кейде шынын айту керек қой, бізге сан қуалап кететініміз бар, бәленбай сан партия мүшесі бар еді бізде деп. Бірақ сол партия мүшесі жеке адам, сол жеке адамның мысалы тауларда белгілі бір төбешіктерден құралады ғой, сол сияқты партияның ұйымы да беделі де жаңағы бірте бірте төменгіден бастап жоғарыға құрыла бастайды. Төменгі ең төменгі бөлімдегі партия ұйымының мүшелері, қарапайым мүшелері, ол еңбекші егістікте істеуі мүмкін, ол мал шаруашылығында істеуі мүмкін, басқа салада істеуі мүмкін, сіз олармен қандай жұмыс жүргізесіздер? Олар мына партиялық жұмысқа, өз жұмысы емес, мына партиялық жұмысқа араласа ма олар? Иә, араласады. Ол жөнінде айтып өтуге болады. Біздің мынау партиялық жобалардың ішінде ардагерлерді ардақтайық, кедергісіз келешек, бақытты отбасы деген жобаларымыз бар. Сол жобалардың барлығы сол біздің партия мүшелері арқылы жүзеге асады. Мысалы, айтып өтсем, жаңағыдай өзіңіз айтқандай, біздің партия мүшелерінің ішіндегі мынау өзінің кәсібі бар. Мысалы, Еңбекші Қазақ ауданында Осан Жангелді деген азамат бар, партияның белсендісі, облыстық мәслихаттың депутаты. Бақытты отбасы жобасы аясында өзінің ауданындағы ауылдың азаматтарының ішінде көп балалы анаға мысалы тегін үй алып берді. Бұл біздің бақытты отбасы жобасы аясында. Ол біздің жобаны іске асыру, партияның беделін көтеру, халықпен бірге партия бірге бірлесіп біте қайнасып өмір сүріп жатқандығын айту. Кейбір кезде адамдар айтады, осы партия не бітіріп жатады деп, өзімізге де сондай сұрақтар қойып жатады. Партиядағы адамдар ол біздің қазақтың азаматтары ғой, ол біз осы жерде туып өскен қоғамның мүшеміз ғой. Осы жерде сол біте қайнасып елмен бірге жүрген азаматтарымыз. Біздерде сол жаңағы депутаттар жаңа үй алып беріп жатқанда мен өз басым сол жерге барып қатыстым. Сонда үш баласы мүгедек ана жаңағы сол Еңбекші Қазақ ауданында бірнеше жыл тұрады екен, сол кісіге үй алып беріп жатты. Бұл бақытты отбасы жобасы аясында. Сол сияқты сол Еңбекші Қазақ ауданында Сұлтанғазиев Қуат деген азамат мысалы үй алып беріп жатыр. Кербұлақ ауданында жаңағы біздің сол аудандық мәслихаттың депутаттары сол жерден Абықан деген шаруа қожалығының жаңа басшысы өзі үй алып беріп жатыр бақытты отбасы жобасы аясында. Және де мынау біздің Ақсу ауданының азаматтары да осы жаңағы азаматтарға көмек көрсетіп осы партиялық жобаның аясында. Міне осы дүниелердің барлығын айта келе, мынау Талғар ауданындағы Сүлейменов Асқар Фазылұлы деген азамат бар. Ол кісі де мысалы моншада тұрып жатқан бір азамат отбасына өз тарапынан үй алып берді. Бұл да партияның тарапынан. Енді анау кедергісіз келешек жобасы аясында да Наурайымбек Кеген ауданының азаматтары, партия мүшелері, белсенділері сондай отбасыларына жаңа мүмкіндігі шектеулі ерекше күтімді қажет ететін азаматтар дейді ғой, сол кісілерге қол арба алып беріп өмірдің өзінің жаңағы қиындықтарынан өтуіне мүмкіндік жасап жатыр. Бұл да біздің партияның мүшелерінің жергілікті жердегі атқарып жатқан істері деп айтуға болады. Жалпы сіздерде қанша партиялық жоба бар, және қайсы біздің облыста қай жоба жақсы жұмыс істеп жатыр да қай жоба сәл кейін деп жатыр партиялық жобалардың ішінде? Қазіргі уақытта партияның негізгі мақсаты осы әрбір әлеуметтік топтардың мұқтаждығына байланысты жобалар құрылған. Яғни олардың мәселелерін шешуге байланысты. Жаңа бақытты отбасы болса, ол көп балалы аналар, жетім балалар, қараусыз қалған балалар болатын болса, және де мынау мүмкіндігі мынау ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар болатын болса, соларға арналған бақытты отбасы жобасы бар. Және де келесі әлеуметтік топтың бірі ол біздің ардагерлеріміз. Соғыс ардагерлері бүгінгі күнге 69 соғыс ардагері қалған екен. Бар болған 69 қалған екен. Енді сол 69 ардагеріміз және тыл еңбеккерлері бар, жалғыз басты қарттарымыз бар, жүзден асқан қарияларымыз бар. Солардың барлығыне қамқорлық болсын деп ардагерлерді ардақтайық жобасы. Ол кісілердің уақытысында әлеуметтік көмегін алуы, уақытысында медициналық көмегін алуы, осы мәселелердің барлығы біздің назарымызда. Құтты мекен деген жобамыз, бұл ауылдардағы
аудандардағы салынып атқан инфраструктура құрылысындағы, кезгелген су тарту болсын, үйіне жылу тарту болсын, немесе салынып атқан жаңадан әлеметтік нысан болсын, соның құрылысында құтты мекен дегеніміз сол елге жақсы бір жағдай жасау мәселесі. Сонда сол мәселеде салынып атқан құрылысқа бақылау жасауда кішкене бізде кемшін тұстары болады. Уақытында берілмейді құрылыс. Уақытында берілмей қалады құрылыс. Оның сапалысы, ауысу мәселесі. Осы құтты мекен жобасын қазір біз қолға алып партиялық бақылауды жасап жатырмыз. Бірақ осы жерде де біз кішкене өзіміздің белсенділігімізді арттыру керек деп айтуға болады. Бұл құтты мекен жобасы аясында жаңағы өзіміздің мониторингімізді жүргізіліп, сырттан эксперттер, сарапшыларды шақырып, мына құрылыстың қай жері дұрыс, мына құрылыс материалдары қазақстандық өнім бе, сапалы өнім салып жатыр ма, енді ол ертең біздің еліміздің, жұртымыздың игілігіне пайдаланатын дүние ғой. Ол сапалы болу керек, ол өзіңе үй салсаң қандай үй салыпватсың, сол сияқты болу керек қой, жанашырлықпен салыну керек. Мынау енді Чехов деген орыстың ұлы жазушыларының бірі айтқан екен, жалпы ұлттың құндылығы, ұлттың сақталуы, ұлттың мықты болуы мынау зиялы қауымына байланысты, интеллигенцияға байланысты. Мен ойлаймын, мына партияның мүшелерінің арасында интеллигенция да біраз бар шығар. Сол интеллигенция өкілдеріменен, зиялы қауымменен оларды қандай жұмысқа сіздер пайдаланып жатсыздар, және олармен арақатынастарыңыз қалай? Мысалы тек интеллигенция дегенде дәрігер мен жаңағы мұғалімдер емес, жалпы ақындар, жазушылар, композиторлар, суретшілер, бір дара шыққан талантты адамдар. Мысалы айтқанда елдің ішінен шыққан, елдің аузында жүретін адамдар, солармен жұмыс жасайсыздар ма сіздер? Иә, бізде енді қазіргі уақытта осы жаңағы партияның қатарында бірнеше жыл жұмыс жасап, немесе мемлекеттік органдарда жұмыс жасап, қызмет етіп, білім саласы болсын, денсаулық саласы болсын, не болмаса ақын жазушы болсын, өзінің бір мемлекетке бір жұмыс жасайтын мезгілінде, қызмет атқаратын мезгілінде өзінің функциясына сәйкес жұмыс атқарады да, сосын қалған уақытта бір керексіз болып қалған сияқты болмас үшін бізде қазір партияның ардагерлеріменен қауымдастық құрып отырмыз. Ол бізде осы жаңағы әр салада қызмет етіп, осы күнде зейнеткерлікте жүрген, халыққа бір пайдам тисе екен деп жүрген, тәжірибемді берейін, мынау үйретейін өзімнен кейінгі жастарды, дұрыс жолмен, дұрыс бағытпенен жүруге өзім ықпал етейін деген біздің қауымдастық құрылды қазір ардагерлерден. Ол жерде жаңағы өздерінің ойларын, мынау біздің осы қазіргі заманда қоғамда болып жатқан саяси өзгерістер, қазір адамдардың барлығы саясатқа араласқысы келіп, сол өздерінің ойларын, ол келе ма деңгейіне, келмей ме айтып жатады ғой. Елге ардагерлер қауымдастығы Нұр Отан партиясының жанынан құрылып отыр. Біздің облыстық филиалды бұл өзіміздің біздің қазіргі уақытта төрағаның бірінші орынбасары Жанболат Әкебайұлының бастамасымен басталған, сол кісінің инициативасымен басталған. Бұл облыста құрыла ма, жоқ аудандарда, қалаларда? Енді әр ауданнан алып отырмыз ардагерлер, сондықтан да ауданның деңгейінде құрылады деп айтпаймыз, облыстың деңгейінде құрылады осы қауымдастық. Енді баяғыда біз енді кеңес кезінің адамдарымыз, кеңес кезінде мысалы партияда, коммунистік партияда бір бағдарламалар болған, әсіресе мынау кадрларды тәрбиелеу жөнінде. Мысалы кадрларды жаңағы іріктеу, тәрбиелеу, орналастыру, алдымен іріктейді, сосын орналастырады, оны тәрбиелейді, сөйтіп сөйтіп ақырын ақырын көтереді. А қазіргі партия, Нұр Отан партиясы кадрлар резерв дайындай ма? Иә. Ол сіздер мысалы дайындаған мынандай кадрлық резервтеріміз мынандай ауданның әкімі болды деп айтуға, немесе мына басқарманың бастығы болды, немесе мысалы аудандық деңгейде мынандай бір басшылық құрамға сайланды деп айтуға жағдайларыңыз бар ма? Иә, қазіргі уақытта осы партияның кадрлық резервін іріктеп қалыптастырып жатырмыз. Міне бүгінгі күнде партияның жаңғыруына байланысты жеті серпін бағдарламасы қабылданған. Былтырғы жылы саяси кеңес өтті, ол кеңейтілген. Сол жерде елбасы, партияның төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы сенім, диалог, болашаққа нық қадам деген тақырыпта жеті серпін бағдарламасын жаңағы жариялаған болатын. Сол бағдарламаның аясында біз осы партияның маңайына, партияның өзінде ядролық орталығын қалыптастыру, яғни негізгі топты қалыптастыру, осы мәселенің тарапында партияның ішіндегі жұмыс жасап жүрген, қызмет етіп жүрген, қай салада болса жұмыс жасап жүрген адамдардың ішінен белсенділерін қалыптастыру. Яғни кез келген уақытта қай салаға апарып қызметке отырғызсаңыз да, қай салаға қызметке тағайындаса да, ол азаматтың сол салада жауапкершілікпен, адамгершілікпен, тазалықпен, білімділігіменен ары қарай басқарып кетуіне қажетті жастарды, қажетті адамдарды қалыптастыру. Осы салада партияның кадрлық резерві қалыптастырылып жатыр. Бүгінде
1064 адам партияның кадрлық резервіне іріктелді. Ол ауданнан, қаладан, барлық жерлерден жариялағаннан кейін партияның кадрлық резервіне қалыптастырылды. Сол 1064 адамның ішінен енді оқытамыз ары қарай. Іріктеп алғаннан кейін өзі партияның кадрлық резервіне қатысамын деген адамыз. Басым бөлігі жастар шығар бұны. Басым бөлігі жастар, иә. Бұл жерде енді өзімізге де сондай талап қойылған. Саяси кеңестің өзінің шешімдерінде айтылған. Бұл партияның кадрлық резервінде болсын, депутаттардың арасында болсын, бізде әйелдердің гендерлік жағдайға байланысты әйелдердің саны 30%-дан кем болмасын, 35 жасқа дейінгі жастардың саны 20%-дан кем болмасын деген талаптар бар. Сол талаптардан да шығып, қазіргі уақытта сол кадрлық резерв қалыптастырылды. Біз енді тілектес ел арасында жүргеннен кейін бізге барынша адал, ойы айқын, мақсаты нақты адамдардың басшылыққа келгенін тәуір көреміз ғой. Өйткені халықтың сөзін сөз бидалыққа салмай сөйткен адамдар дұрыс болар. Дегенмен сіз енді күнде теледидар көріп жүрсіз, бәріміз қараймыз, жүрек ауыратын бір нәрсе бар. Күнде деме айтпай ақ қояйын, тіпті аптасына бір рет біздің партия мүшелері жаңағы сыбайлас жемқорлыққа барып жатады. Жасыратын түк те жоқ. Иә, бірде әкім ұсталып жатады, бірде басқа бір басқарма, немесе төменгі лауазымдағы аудандық, ауылдық аппараттағы әкімдіктің адамдары, немесе бір жауапты адамдар ұсталып жатады сыбайлас жемқорлыққа байланысты. Осы сыбайлас жемқорлыққа байланысты партия, әсіресе мына біздің облыстық деңгейдегі партиямыз қандай шаралар қолданып, осы нақты мақсатты түрде жұмыс жүргізді ме осы бағытта? Иә, сыбайлас жемқорлыққа қарсы бізде қоғамдық кеңес барлық деңгейімізде құрылған. Орталық аппаратта республикалық сыбайлас жемқорлыққа байланысты қоғамдық кеңес бар. Ол қоғамдық кеңесті парламент мәжілісінің депутаты Өксікбаев Омархан Нұртайұлы басқарады. Жерлесімізді қойшы. Иә, жерлесіміз, иә. Ол кісімен бірге сол жерде парламент мәжілісіндегі депутаттар осы салада қызмет жасап жүрген азаматтардың барлығы сол қоғамдық кеңесте қызмет атқарады. Және дәл сондай қоғамдық кеңес облыстық деңгейде, аудандық деңгейде құрылған. Бұл кеңестің жұмысымен ғана шектелмейді. Енді жаңа сіз айтқандай өкінішті жағдайлар да бар. Партияның беделін түсіретіндей партиямыздың арасында, осы партияның қатарында осындай азаматтар кейде жасап жүрген жиған абыройымызды бір күнде төгіп ұятқа қалдырып жатады. Нақты цифр бар ма өткен жылы мысалы? Бар, нақты цифр. Мынша адам бізде партиялық жауапкершілікке тартылды. Бір адам Талдықорған қаласынан партиялық жауапкершілікке тартылып сөгіс берілді. 15 адам партия қатарынан шығарылды. Осы сыбайлас жемқорлық әрекеттері үшін. Алдына іс қозғалды дейміз. Іс қозғалды, иә, алдына іс қозғалып, олар сотталып, өкінішке орай. Цифрларды салыстырып қойсақ, 15 адам және бүкіл партияның мүшелерінің санына салынғанда процент төмен ғой әрине. Иә, әрине төмен. Сонда да болса, жаңағы сіз партияның қатарында біз бүгінде 102 мың адамбыз облыста. Сол 102 мың адамның ішінде 15-і деген енді кішкене ғана сан шығар мүмкін, бірақ енді атағы жаман болып тұр ғой. Атағы жаман адам сыбайлас жемқорлықпен партия қатарынан шығарылыпты дегеннің өзі. Біз енді ұлт пен рух деп аталады ғой бағдарламамыз. Жалпы ұлт пен рухқа қызмет ететін мерейтойларға байланысты қандай шаралар? Мысалы айтайық, биылғы жылы сіз білесіз, үлкен Фараби мен Абайдың үлкен мерейтойлары бар. Басқа мерейтойлар қосылған. Сосын облыста біздің туған тұлғаларымыздың мерейтойлары бар. Осы қысқаша ғана осы жөнінде айтып өтсеңіз. Ол жөнінде айтатын болсақ, бізде руханиятқа мынандай үлес қосып жатыр деп. Иә, рухани жаңғыру бағдарламасы бар. Және біздің жеті мынау біздің ұлттық құндылықтарымыз, осы біздің барлығымыздың алдыға қойған мақсатымыз халыққа, елге, жұртқа қазір біздің жақсы дүниемізді паш ету ғой. Біздер осы уақытқа дейін Конфуцийдің айтқан сөздерін айтамыз, мысалға келтіреміз. Ал өзімізде де сондай философтар, өзімізде де сондай дана адамдар бар ғой. Соларды мынау президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің жолдауында былтырғы жылы айтып кетті ғой. Біздің де өзіміздің осындай дана адамдарымыз бар, біздің ұлы ойшылдарымыз бар деп. Соның ішінде біз қазіргі уақытта мынау өзіміздің облысты айтатын болсақ, Абай, ортақ Абай деген тақырыпта мынау басқа ұлт өкілдері этностарының, өзге этнос жастарының арасында Абай оқуларын өткіздік жақында ғана. Басқа ұлт өкілінің жастары біздің Абайдың тілінде сөйлеуі, біздің ана тілімізде сөйлеуі, оның мән мағынасын түсінуі, тереңге бойлауының өзі біз үшін үлкен қуаныш болды. Ол да ертеңгі осы бізде жүрген Қазақстанның әрбір азаматына үлкен бір өнеге деп ойлаймын. А оның сыртында бізде республикалық деңгейде адамзаттың
алыбы хакім абай деген тақырыпты айтыс өтті, республикалық айтыс өтті. Әлі де бұл республикалық деңгейде болса, облыс-облыс деңгейде де бұл айтыс өтеді. Бұл абайдың осы уақытқа дейінгі адамзаттың адамгершілікпенен өмір сүруі, табиғатты құрметтей білуі, бір-біріне деген адамшылық қасиеттің болуы, әрбір сөзінде де айтылған ғой. Мен ойлаймын, осы жалпы абайдың өлеңдерін тек жаттап қана қоймау керек, оны түсіну керек. Түсіну керек, иә. Астында, астарында не бар. Жалпы біздің ұлттық жаңағы саясатымыздың негізінде абайдың көзқарасы, философиясы жату керек қой. Онда барлығы бар, адамгершілігіңіз де бар, моральдығыңыз де бар, барлық қасиеттер, қай жақсы, не нәрсе ұлтқа жақсы, не нәрсе жаман. Қара сөзінде де айтылған ғой соң, иә, бес нәрсе ғашық болды демекші, олар әртүрлі. Сондықтан енді бұл салада сіздерге жақсылық жақсы тілейміз. Бағана сөзімізді айтып қалдық, жастар туралы міндетті түрде бір кішкене қысқартып айтып кетсеңіз. Жастар жөнінде жалпы партия болашағын жастарда ғой. Мағжан айтпақшы, мен сенемін жастарға деп. Ол енді біздің Жас Отан жастар қанаты жұмыс жасайды. Ол Жас Отан жастар қанатының қатарында бүгінде біздің облысымызда 6000-нан астам жастар бар. Қазір биылғы жыл өзіңіз білесіз, 20-шы жыл еріктілер жылы, волонтерлар жылы. Осы жылдың өзінде, осы жылға қарап отырмай-ақ, біздің Жас Отан жастар қанаты еріктілер қызметін осы уақытқа дейін де атқарып келе жатқан. Яғни жаңағыда айттым, ардагерлерге қамқорлық жасау, көмектесу, жастардың арасында кәсіп пенен айналысуына ықпал ету, және де ол жұмыссыз жүрген мынау оқуын бітіріп алып ауылда қалтада диплом жұмыс жоқ жүрген азаматтар болса, соларға кәсібіңді ашуға мүмкіндік, кәсіпкерлерменен кездестіріп кәсібіңді қалай ашуға болады, және де мынау сәтті қадам жасап қай жерге барып дипломмен ауылға жұмыс жасауға болады, жеңілдіктер қандай бар. Оның кейінгі уақытта мынау біздердің жастардың арасындағы кітап оқуға байланысты құмарлығын арттыру, рухани байлығын жетілдіру, және де мынау студенттерге байланысты. Өзіңіз білесіз, тұңғыш президентіміздің 5 институционалдық реформасы бар. Соның ішіндегі 3-ші жаңағы бағыты ол студент жастардың жатақханаларының жағдайын жақсарту. Осында біздің Жас Отан жастар қанаты өздерінің мониторинг жүргізіп, қазіргі уақытта жастар қалай тұрып жатыр, жатақхананың жағдайы қалай, оқуына бізде барлық жағдай жасалынған ба, баланың алаңсыз өмір сүруіне, сабақтан келгеннен кейін жылы жерде жатып, дұрыс жерде, жақсы жерде жатсаң жақсы түс көресің дейді ғой. Сондай бір жағдайлар жасалынған ба, осының барлығын олар барып мониторинг жасап, соны біздің алаңға шығарып отырады. Партияның саяси ұйымдарына шығарып, біз мысалы партиялық бақылау комиссиясында осы мәселені талқыладық. Қай оқу орнында дұрыс жағдай жасалынбаған, қай жерде балаларға жатақхана жетпей жатыр, не істеу керек деген сияқты мәселелердің барлығын ортаға салып жүретін біздің жас отандықтарымыз жетеді. Жақсы. Енді жалпы бағаны бері партияның жұмысының сан қырларын айтып жатырмыз. Енді мынау өзі бүгін бізбен сөйлесіп отырған кім екен, сұхбаттасып отырған кім екен, қандай адам екен деп, жай енді партияда жоқ адамдардан немесе телекөрермендер, қарапайым сізді енді ұзақ жылдардан бері осы Нұр Отан партиясында жұмыс істеп келесіз, сізді осы партия мүшелерін бәрі таниды деп мен ойлаймын. Сіздің белсенділігіңіз де жоғары өте. Партиялық жаңағы жұмысты жақсы меңгерген адам ретінде танылғансыз облысқа. Ал енді сіз өзіңіз қайдан өндіңіз, қайда тудыңыз, қай жерде өндіңіз, қайдан білім алдыңыз, кімсіз сіз деген сұраққа жауап берсеңіз. Ең бірінші адаммын. Содан кейінгі уақытта дүниеге мен мынау бұрынғы Қапал ауданы, қазіргі Ескелді ауданында Қоңыр деген ауылда дүниеге келгем. Сайынның ауылы ғой. Иә, Сайын Мұратбеков, Ғали Ормановтың ауылында дүниеге келгем. Біздерді кішкентай кезімізден енді әжелеріміз, үлкен апаларымыз жырларды оқытып, мынау дастандарды оқытып тәрбиелеп, осы ұлттық жаңағы нақышта ұлттық салт дәстүрімізді білуде, тілімізді, байлығымызды, тарихымызды білуде тәрбиелеп өсірді. Сол жерде Ильич атындағы мектеп еді, ол кезде Ильич атында болатын, қазір Қоңыр орта мектеп. Сол мектепті тәмамдап осы Талдықорғандағы Ілияс Жансүгіров атындағы педагогикалық институтқа түстім. Осы жерде оқу бітіріп 89 жылы бітірдім. Физика, математика пәнінің мұғалімі деген мамандықпенен. Сосын сол Ескелді ауданында, Қарабұлақта мектепте 12 жыл сабақ бердім. Одан кейін аудан әкімшілігінде ішкі саясатта жұмыс жасадым. Одан кейін осы партияға шақырды. Осы партияда қанша жыл болды сіз партия саласында жұмыс істедіңіз? Партия саласында біз 2007 жылы келгем. Биыл 13 жылға кетті.
Бірмүшел жыл болған екен. Я бірмүшел болды, я 13 жылға кетті. Ал өзім партияның қатарында құрылғаннан бері, 99 жылдан бері партияның қатарындамын. Сол Талдықорған ауданы болады мұл кезде, сол қазіргі Ескелді ауданын азаматына тұрмысқа шығып, үш баламыз бар. О, жақсы. Өсіп өніп жатқан қасымыз. Жай бар, иә. Енді бүгін уақытыңызды бөліп студияға келіп, партияның тұрмысы жөнінде жан-жақты хабарлар еткеніңізге үлкен рахмет. Біз енді әдетте партияның ішкі дүниесін біле бермейміз. Бүгін біздің сіз арқылы, сұхбат арқылы біз партияның не атқарып жатқанын, қай салада қандай қарымды қадамдар жасап жатқанын хабардар болдық. Үлкен рахмет. Жұмысыңыз жемісті болсын, тұрмысыңыз келісті болсын деп тілек айтқымыз келеді. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасының орынбасары Гүлнәр Қожалықызы Тойлыбаева. Өмірдің осындай тамаша сәтінде аман есен жүздесейік дейді дәрбетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.